Денсау сақтау саласында жұмыс істейтін 10 мыңға жуық қызметкер коронавирус жұқтырып, оның 200-ден астамы қайтыс болған. Иә, дәрігерлерге айтылатын сын бар. Дегенмен, коронавирус пандемиясы кезінде көбісі саланы басқаратындардың ұйымдастырушылық, басқа да істеріне, дәлірегі бюрократтарға барып тірелетін сын сияқты. Әйтпесе, дәрігерлер мен мейірбикелер, санитарлық қызметкерлер мен жедел жәрдем жүргізушілері күн демей, түн демей, өмірін тәуекелге тігіп қызмет етті, қызмет етіп отыр. Астанада коронавирус індетіне қарсы күреске зор үлес қосқан медицина қызметкерлеріне алтын жүрек ескерткіші тұрғызылды. Бұл алтын жүрек медицина қызметкерлеріне арналған ескерткіш. Атауының мәнін мемориалдың өзінен табуға болады. Бір бұрышында COVID-19 індетімен күресу жолында өз өмірі мен денсаулығын тәуекелге тіккен біздің алтын жандарға деген жазуы бар. Бұл жаһандық дертке қарсы күрескен отандастарымызға деген ел құрметінің белгісі. Ескерткіш ел басына қиындық туған сәтте қаһармандық көрсеткен жандардың рухына тағзым ету орнына айналады. Елімізде 260 мыңға жуық медицина қызметкері бар. Дәрігерлер пандемия кезінде талай адамды өлім аузынан арашалап қалды. Коронавирус пандемиясы кезінде дәрігерлер өз басын қатерге тікті. Осы күнге дейін денсаулық сақтау саласында істейтін 10 мыңға жуық қызметкер вирус жұқтырып, оның 200-ден астамы қайтыс болған. Оларға үстеме ақы мен сақтандыру жәрдемақысын төлеуге бюджеттен 180 миллиард теңге бөлінген еді. Кей жерде сол қаражатты алуы тиіс мамандардың алмағаны факт. Ол туралы материал жасадық та, енді тағы 72 миллиард теңгеге жуық қаржы қарастырылады екен, тағы әділетсіздік болмауы керек. Егер біз статистикаға жүгінсек, 12 мың адам емделіп шығыпты біздің орталықтан. Ол орталықта 1290 төсекке дейін сол індеттің шырқаған кезінде соншама төсек болды. Сонда жаңағы біздің сырқатқа шалдыққан адамдар, халқымыз емделіп, ол жерде 2000-нан артық адам медицина қызметкерлері жұмыс жасады. Ең алғашқы науқасты коронавируспен мен қабылдадым. Қаншама қиыншылықтар болды, бірақ дер кезінде мемлекет тарапынан медициналық жабдықтар, дәрі-дәрмектер қамтамасыз етілді. Президент медицина қызметкерлерін әлеуметтік тұрғыдан қорғау жүйесін құруды тапсырды. Онда әсіресе ауылдағы мамандарға үй беру, жәрдемақы төлеу жағы ескерілуі тиіс. Однако только финансовых стимулов недостаточно. Медицина қызметкерлеріне тек қаржылай қолдау жеткіліксіз. Қазір олардың моральдық жауапкершілігі артып, азаматтар тарапынан қойылатын талап өсті. Көп маман қысымға шыдамай денсаулық сақтау саласынан кетіп жатыр. Әлем бойынша 5 миллион дәрігер жетіспейді. Сондықтан медицина қызметкерлерін құқықтық және әлеуметтік тұрғыдан қорғау қажет. Жыл соңына дейін олардың кәсіби жауапкершілігін сақтандыру жүйесін іске қосуды тапсырдым. Сондай-ақ дәрігерлердің мәртебесін арттыру үшін Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген дәрігері атағы енгізілмек. Оған ие болғандарға материалдық сыйақы беріледі. Президент орта деңгейдегі медицина қызметкерлерін де қолдауға жеттеді. Себебі олар денсаулық сақтау жүйесінің басты ресурсы және жұмыстың негізгі бөлігін атқарады. Нам необходимо сформировать новую генерацию медицинских сестер. Бізге мейіргерлердің жаңа буынын қалыптастыру қажет. Олар тек орындаушылар ғана емес, көп салалы емдеу тобының жауапкершілік жүктелген тең құқықтық мүшелері болуы тиіс. Осы орайда олардың кәсіби дайындығының деңгейін біртіндеп көтеріп, мейіргерлік ісінің мәртебесін арттыру қажет. Ескерткішті ашқан соң президент нөмірі 103-ші қалалық емханаға барып, медициналық орталықтың алғашқы көмек беруге арналған заманауи кабинеттерін аралап көрді. Жетіспей тұрғаны тек жедел жәрдем көлігі екен, оны президент сыйға тартты. Қазіргі кезде орталыққа 78 мыңнан астам адам тіркелсе, оларға қызмет көрсететін 450-ден астам медициналық қызметкерлер бар. Биыл мамырда күніне 500 адам қабылдайтын жаңа амбулаториялық емханалық кешен пайдалануға берілді. Елордада осы секілді алғашқы медициналық көмек көрсететін 36 ұйым бар. Бірақ конституция бойынша адам мен адамның өмірі ең қымбат қазынасы саналатын ел үшін мұндай ғимараттар, инфрақұрылым, технология деген айтқызбай-ақ, сұрамай-ақ болуы тиіс базалық элементтер. Алтыны әрбір медицина қызметкерінің ішкі дайындығы, антына беріктігі. Алтын жүрек дегеніміз де сол шығар. Данияр Қайыртай, Досжан Маратұлы, Абылай Аш, Апта.